Мәдени жаңалықтарға ойыссақ, Қазақстан Республикасындағы АҚШ елшілігінің қолдауымен Естай атындағы мәдениет үйінде Американың Company E заманауи би труппасы және Қазақстанның Самұрық үздік заманауи би театры өнер көрсетті. Балет турнесі бұған дейін еліміздің бірқатар аймақтарында өткен. Шығармашылық турне АҚШ пен Қазақстанның ынтымақтастығына арналады. Екі елдің өнер ұжымдарының әріптес болғанына 10 жыл. Ертіс Баян тұрғындары мен қонақтарына ұжымдық топ бірлескен қойылымдарын сахналады. Менің ұжымымда Вашингтон, Нью-Йорк, Каролина және Американың басқа да өңірлерінен жиналған бишілер бар. Біз қазақ тілінде, орыс тілінде сөйлемейміз, бірақ нақ біздің қойылымдар арқылы біз махаббат тарихымызбен өмір және өлім туралы және бүгінгі күн өзекті тақырыпқа айналған маңызды мәселелермен бөліскіміз келеді. Біз өз билеріміз арқылы оны халыққа жеткіземіз. Бұл біздің негізгі идеямыз, философиямыз. Самұрық Қазақстандағы алғашқы заманауи би ұжымы труппаны репертуарында толық метражды спектакльдер, сондай-ақ бір актілі балеттер, хореографиялық миниатюралардың әр түрі бар. Сахнада қимыл қозғалыс арқылы әр түрлі тақырыпты өрбітеді. Айта кетсек, өмір мен өлім, махаббат пен жек көрушілік, адамның әлеммен өзара қарым-қатынасы, ақиқатты іздеу. Почти 10 лет с 2010 года. Шамамен 10 жылға жуық уақыт болды. Бірлесе ұйымдастырған жобаларымыз бар. Осы жолғы сапарымызды бірлескен бағдарламамызды көрсетеміз. Қала тұрғындары екі труппаның бірлескен және жеке өнеріне куә болады. Сахналы көріністің көркемдік жетекшілері американдық Кэтрин және Пол. 2 сағатқа созылған концерттік бағдарлама 10 алматылық және 6 американдық бишілер өнер көрсетті. Бұған дейін олар Тараз, Қызылорда, Алматы, Өскемен, Семей қалаларында турне өткізген. Мөлдір Сағидолла, Анатолий Кластин, Ертіс Ақпарат.